Бір ғасырда мектептен білімі теңіз ғалымдар да, жұлдызы биік өнер майталмандары да, қоғам қайраткерлерде, яғни елдің бір туар талай азаматтары түлеп ұшқан. Кеңес одағының батыры есімін еленген Көкшетаудағы Мәлік Ғабдуллин атындағы нөмірі 3-ші көп тілде оқытатын мамандандырылған гимназияның бірден бір ерекшелігі де осы. Бұл білімнің киелі шаңырағында еңбек еткен ұстаздардың біліктілігінің көрсеткіші. Осы биік деңгейді бүгінгі ұстаздар да қолдан бермей келеді. Біздің мектеп 2004 жылдан бері жаңа көп тілді оқытатын мектеп ретінде көзге түсіп жүр. Бұл мектепте осы тұрғыда біздің жетіп атқан жетістіктерімізде аз емес. Осы үш тілде балаларымыз ғылыми жобалар қорғап, республикалық облыстық олимпиадаларда көзге түсіп жүр. Биылғы жылда атап кететін бір үлкен бір жетістігіміз біздің ағылшын тілі пәні мұғалімі Ахметжанова Самал Кенжеболатовна үздік педагог 2019 атағын алды. Бізге бұл өте сондай үлкен зор қуаныш. Мектептің негізі 1919 жылы қаланса, 100 жылда оқу ордасына 19 басшы жетекшілік еткен. Олардың ішінде білім шаңырағын 14 жыл басқарып, гимназияның еліміздегі 100 үздік мектептің қатарына енуіне өзіндік ықпалын тигізген Гүлнәр Күшбаеваның рөлі ерекше. Бүгінгі күн сенімге, ойға, жүрек пілін оятатын мереке неге десіңіз? 25 бала мен Шоқан Уәлиханның досы Көшімов деген азамат қазақ мектебін ретінде ашқан, бұл 1000-нен артық балалар. Тәуелсіз еліміздің болашағын ойлайтын, соның кірпішін қорғайтын қазақ мектебінің балалары ғой. Сол себепті қазақтың тарихын, салт-дәстүрін, ойын, пікірін қорғайтын ұл-қыздар арқашында осы мектеп арқылы дамып ерсін. Мектептің 100 жылдық мерейтойына арналған салтанатты жиынға Көкшетау қаласы әкімінің орынбасары Бейбіт Жүсіпов қатысып, мектеп ұжымына өңір басшысы мен қала әкімінің құттықтауын жеткізді. Мектептің тарихына тоқталды. Көкшетау қаласында сонау 1919 жылы 4 жылдық қазақ мектебінің іргетасы қаланған болса, 35 жылы мектеп жалпы білім беретін мектеп орта мектеп болып, 59 жылы 11 жылдық политехникалық еңбек мектебі атауына өзгертіліп, және 100 орындық интернат ашылған болатын. 1973 жылы 23 мамырында нөмір 3-ші жалпы орта білім беру мектебіне Қазақ СССР министрлік кеңесінің 289 қаулысының негізіне сәйкес кеңес одағының батыры, жазушы, профессор, филология ғылымдарының докторы, Қазақ СССР-нің еңбек сіңірген ғылым қайраткері жерлесіміз Мәлік Ғабдуллиннің аты берілді. Ұлы есімді ұлықтаған мектепке бүгінгі күні 100 жыл толып отыр. Салтанатты жиында оқу ордасының еңбегімен ерекшеленген ұстаздары мен қызметкерлері дәріптеліп, қала әкімінің алғыс хатымен және 50,000 теңге көлеміндегі ақшалай сыйлықпен марапатталды. Ал облыс әкімінің атынан тарихы тереңде жатқан білім шаңырағына 168 миллион теңгенің тач-панелі, әрі 16 компьютері бар IT сыныбы тарту етілді. Салтанатты жиын концертпен жалғасын тапты. Бибінұр Амырханқызы, Бауыржан Смағұлов, Абай Төлеген, Көкше, ақпарат.